Қазақстанда Токиодағыдай сапалы интернет бола ма? Цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрі Жаслан Мадиев мобильді интернет тарифтері бағасының өскенін мойындады. Сондай-ақ министр елдегі интернет сапасына қатысты да мәселе барын айтты. Үкіметтің кезекті отырысында бұл мәселе жан-жақты талқыланды. Премьер-министр Олжас Бектенов интернет сапасына байланысты шағымның көп түсе бастағанын айтып, сынады. Толығырақ тілші тарқатады. Асхат Берлешұлы, естілмейді. Байланыстың сапасы туралы әңгіме қозғап жатырмыз, өзімізде байланыс жоқ. Осылайша үкіметте интернет мәселесі талқыланып жатқанда Ақтөбе облысының әкімі Асхат Шақаров 35 секунд бойы тікелей байланысқа шыға алмай әбігерге түсті. Елорданың өзінде интернет тұралап қалып жатады, ал Шалғайдағы ауылдар туралы ауыз ашудың өзі ұяттау. Шағым көп, дейді үкімет басшысы. Біз сапалы интернеттің барлық жерде кеңінен таралғаны туралы әзірге ауыз толтырып айта алмаймыз. Жұртшылық бұл мәселеге үнемі шағымданып келеді. Тек өткен жылдың өзінде байланыс сапасына шамамен 21 мың шағым келіп түсті. Биылғы жылғы 5 айда мұндай шағымдар саны 11 мыңға жуықтады. Мәселе тек Шалғай елді мекендерде интернеттің нашар болуында ғана емес, қалаларда да мобильді байланыс пен интернет сигналының көңілден шықпауы байқалады. Бектенов құзырлы органдарға республикалық және облыстық жолдардың бойын байланыспен қамтамасыз етуді тапсырды. Сондай-ақ цифрлық даму министрлігіне интернет сапасын жақсартуға 3 ай уақыт берді. Жаңадан келген цифрлық даму министріне бұл уақыт жеткілікті ме, үлгере ме? Біз бүгін нақты шараларды ұсындық. Интернет сапасын көтеру үшін 3 ай берілді. Біз шараларды қолға аламыз деп жұмыс істейміз. Енді басқа амал жоқ. Бұрынғы министр Бағдат Мусин Қазақстандағы интернет сапасын Токионың интернетмен байланыстырып есте қалып еді. Алайда екі шенеунік қанша мақтаса да елдегі байланыс сапасы көптің көңілінен шығып отырған жоқ. Токиодағыдай сапалы интернетке жеткізе аламыз ба? Мен Токионың жылдамдығын өлшеген емеспін. Маған ең маңыздысы біздің осы Қазақстанда интернет жақсы болуына мен сол үшін жұмыс істеймін. Сапалы төмен болған жерлерде біз айттық қой, оны тексереміз де, жақсарту үшін жұмыс істейміз. Жұмыс істейміз. Яғни толмайды, иә? Бар. Сұрақтар бар. Бұған дейін мәжіліс депутаты Елнұр Бисенбаев үкіметке жолдаған сауалында еліміздегі барлық мобильді операторлар тарифтерін 60%-ға өсіргенін айтқан болатын. Министр тарифтің шарықтағанын мойындап отыр. Себебі операторлардың жұмысын ретте алмаймыз, дейді ол. Тарифтер өсу осындай фактілер бар. Енді мен сізге мысал келтіріп жатырмын. Қазір мысалы Билайнды алсақ, олармен бірге тарифтердің өсуіне қарай кэшбэк мөлшерін қазір биыл біз қарастырамыз. Оны адамдар көре алады осы жыл. Премьер-министр тарифтер құнын ұлғайту операторлардың әдетке айналдырған әдісі деп сынады. Бәсекелестікті дамыту мақсатында байланыс қызметтерінің тарифтерін мемлекеттік реттеу алып тасталғаны белгілі. Бәсекелестік қана бас реттеуші болуға тиіс. Алайда әзірге бұл байқалмай отыр. Операторлардың барлығында бағалар шамамен бірдей, деді Бектенов. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.